Шохан Уәлиханов атындағы Жамбыл облыстық кітапханасында белгілі ақын Шырын Мамасерікованың жаңа кітабының тұсаукесер рәсімі өтті. Рухани жүздесуге зиялы қауым өкілдері мен шығармашылыққа жаны құштар жас буын қатысты. Әдеби шара жайында жалғас орынбасар айтып берсін. Ел болып оқимын жобасы аясында Қазақстан жазушылар одағының мүшесі ақын Шырын Мамасерікованың өлең құсы биіктерге самғаған ақын атты кітабының тұсауы кесілді. Рухани шара барысында зиялы қауым өкілдері ақынның шығармашылығы жайында сыр шертіп, жас буын өнерлі өлең жолдарын айтып, мерекелік кештің шырайын ашты. Жылы біздің Әулиеата өңіріндегі ақын жазушыларға үлкен мереке болды. 24 ақын жазушының, жазушылар одағының мүшелерінің кітабын шығарып берді. Міне елге деген махаббат деген кітабым, мені сондай қуанышқа бөлеп отыр. Сондай кеш барысында Шырын Мамасерікованың сөзіне жазылған әндер де айтылды. Мен Зауытбек Альбина, біз қазір Шохан Уәлиханов атындағы облыстық кітапханаға келіп отырмыз. Бұл жерде қазір Шырын Мамасерікованың іс-шарасы өтіп жатыр. Бұл жерге Елена Әлімжансында зиялы қауым өкілдері келіп отыр. Және де біз ол кісілердің көзін көргенімізге қуаныштымыз. Осы бір жас буынды да осындай кісілердің шығармашылығымен танысуға шақырамын. Заманы үнін ұлттың мүддесін өлең жолдарымен өрнектеп келе жатқан Қазақтың қалам ұстаған Қайсар қызы жыл соңында өзінің 80 жылдық мерейтойын туған жерінде атап өтпекші екен. Жалғас Орынбасар, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат.